Яғни бізде бірінші суретпен көрсетілген ол хирургиялық пинцет болып табылады. Олардың браншаларының соңында тішелері болатын болады. Яғни осы тішелері бірін-біріне киілетін болады. Және осылайша бұл тішелер бірін-біріне киіліп тіндерді ұстаған кезде оларды қатты зақымдайтын болады. Жалпы бізде хирургиялық пинцет терімен жұмыс жасаған кезде қолданылатын болады. Келесі екінші суретте бізде анатомиялық пинцет көрсетілген. Анатомиялық пинцет браншаларының соңында сызықтар түрінде ойықтар немесе насечки болады. Анатомиялық пинцет тіндерді жарақаттамайды, бірақ та тішелері болмағандықтан тіндерді жақсы ұстай алмайды. Бұл анатомиялық пинцет бізде жұмсақ тіндерді, қан тамырларды, яғни ішектерді ұстау үшін қолданылатын болады. Үшінші суретте бізде пинцет лапчаты көрсетілген. Оның браншаларының соңында дөңгелек пішінде кішкентай тішелері болады. Тіндерді ұстауға, тану материалдарын ұстауға